Кайырлы күн құрметті әріптестер, кайырлы күн құрметті менің оқырмандарым. Сіздермен мен жүздескеніме өте қатты қуаныштымын. Сіздер де барлығы жақсы деген ойдамын. Мен бүгін көптеген оқырмандарымның сұранысы бойынша 25 пен 35 жас аралығындағы жастарымыздың көптеген страдать етіп жүрген ауруы асқазан ауруы жөнінде айтпақшымын. Және жалғыз асқазан ғана емес, сонымен қатар жастарымыздың жүрек ауруы жөнінде айтпақшымын. Бұл бізге бұның шешімі қандай, және не үшін ауырады, және шешімі қандай баттармен біз көмек бере аламыз деген сұрақтарға біз жауап іздейтін боламыз. Ең бірінші 25 жас пен 35 жас аралығындағы жастарымыздың ауырып жатқаны, ол ең бірінші асқазан ауруы. Асқазан ауруы ол не үшін ауырады? Яғни біздің тамақтануымыз дұрыс емес. Біріншіден біздің тамағымыз дұрыс емес. Екіншіден мынау ішіп жатқан сусындарымыз, біз баяғыда ата-бабаларымыз айран, қымыз, шұбат ішетін болса, қазіргінің айран, қымыз, шұбаты, Горилла, Кока-кола, Дизи деген сусындарға ол ауысты. Біз 21 ғасыр дейміз, басқа дейміз, ақпараттық технология ғасыры, қазір бәрі дамып кеткен, барлығы бар дейміз. Ақшаңыз болса қолжетімді бәріне қол жеткізуге болады деген ұстанымда біз өмір сүріп жатырмыз. Біз бірақ сол ұстанымменен өзіміздің денсаулығымызды құртып жатырмыз. Ол ең бірінші асқазанға, мысалы, сіз күнделікті тамақта ет, тағы басқа құнды калориясы бар тамақ жеп жатқан жоқсыз. Біз жейтін тамағымыз суши, пицца, гамбургер, сондай тамақтарды жеу арқылы біздің асқазанымыз дайын тамақтарды біріншіден қабылдамайды, екіншіден пицца жеген кезде ол шикі қамыр жартылай пісіріп береді, ол толыққанды піспейді. Сол себепті ол асқазанға түскеннен кейін ол қорытылмайды. Біз ол асқазанға түскеннен кейін тұра береді. Көпке дейін қорытылмай тұра береді, сонан кейін сіздің асқазаныңыз ауырады. Екіншіден, біздің ішіп жатқан күнделікті сусынымыз мынау асқазанымыздың бүрлерін құртады екен. Біз ең бірінші асқазан ауруынан құтылу үшін дұрыс тамақтануымыз керек. Екіншіден, жаңағы айран, қымыз, шұбаттың орнын алмастырған қазіргі заманның сусындарынан біз құтылуымыз керек. Өз-өзіңізді жақсы көресіз ба? Міндетті түрде сіз құтылуыңыз керексіз, ішпеуіңіз керексіз. Ол асқазанды ішпеу арқылы емделудің бірінші жолы. Екінші, енді сіз осы уақытқа дейін ішіп келдіңіз, асқазаныңыздың барлығын құрттыңыз, бүрінің бәрі кетті. Одан кейін асқазанда язва, гастрит, жара деген нәрселер пайда болады. Өзіміздің ішіп жеп жатқан тамағымызға қарау арқылы біз асқазанымызды күте алады екенбіз. Одан кейін қазіргі таңда көп адамдардың страдать етіп жатқаны ол жүрек ауруы. Күнделікті қазіргі жастарымыздың ішетін Дизи, Горилла, екінің бірінің қолында жүретін Кока-кола, осы 3 сусын арқылы біз жүрегімізді отырғызып жатыр екенбіз. Қараңызшы, сіз ойлауыңыз мүмкін да, мен күнделікті ішіп жатырмын, ел жұрттың барлығы ішіп жатыр ғой ол нәрсені деп сұрақ қоюыңыз мүмкін. Бірақ сіз ол нәрсені ішу арқылы былай деп есептеңізші, жүрегіңіз күнделікті нормамен жұмыс жасап тұр. Сіз Горилла іштіңіз, оны заставить еттіңіз. 3, 4, 5 есеге
артық жұмыстануына, яғни күш салдыңыз. Біріншіден, яғни жүректің қағуы, жүрек қан тамырларының бітелуіне, мынау жүрегіміздің құлақшаларының тез өз жұмысынан 5-6 есе артық жұмыстануына сіз әкеледі екенсіз. Ол деп отқанымыз не? Жүрекке нагрузка, сіз күнделікті бір қана ішіп атқан жоқсыз, күнделікті ішесіз, сіз жүректі отырғызады екенсіз. Сонан кейін не істеді? Жүрегім ауырады, порог сердца, там басқа жүрегім миокардия тез қағады деген сияқты көптеген біз диагноздармен жолығады екенбіз. Құрметті менің оқырмандарым, осы екі аурудан құтылғыңыз келе ма? Сіз ең бірінші тамағыңызды дұрыстауыңыз керек екен. Яғни сондай сусындардан бас тартуыңыз керек екен. Енді емделу жолын мен айтайын. Бізде Ченши деген үлкен компанияның бат өнімдері бар. Сол арқылы сіз емделіп, ол аурулардан айығып, яғни антилепитный чай, хитозан деген өнімдерді осы екі органыңызға ішетін болсаңыз, сіз бұл аурулардан міндетті түрде айығасыз. Мен сізге осы екі өнімді қалай ішу керек, ссылкасын тастап кететін болам. Қарап, денсаулықтарыңызды жөндеп, жүректеріңізді ауыртпай, асқазандарыңызды күтіп, ұзақ өмір сүріңіздер. Мен сіздерге ссылкасын тастап кететін болам. Міндетті түрде қарап шығыңыздар. Денсаулықтарыңыз, құрметті оқырманым, ол өздеріңіздің қолдарыңызда. Келесі жолы мен 35 пен 50 жас аралығындағы аналарымыздың көп страдайт етіп жүрген ауруларын айтатын боламын. Келесі видеоларда жүздескенше сау, саламатта болыңыздар, аман болыңыздар.